Франкфурттағы Еуропалық орталық банктің штаб пәтерінде 50 евроның жаңа үлгісі таныстырылды. Сарапшылардың айтуынша, оны қолдан жасау мүмкін емес. Өйткені оны басып шығару кезінде заманауи қорғаныш жүйесі қолданылған. Басты жаңалығы арнайы су белгісінің енгізілуі. Ал көк түсті 50 санын қисайтқанда жасыл түске өзгереді. Бұл ақша келер жылдың көктемінде айналымға түседі. Сол уақытқа дейін жаңа евроны қабылдау үшін банкоматтар мен терминалдардың бағдарламалары жаңартылады. Айта кетейік, ескі үлгідегі евро жалған ақша жасаушыларға өте танымал. Статистикалық мәліметтерге сүйенсек, Германияда тәркіленген жалған ақшалардың тең жартысы 50 евро болып отыр. Cash is still very much in demand throughout Europe. Еуропада ақшамен төлем жасау әлі де талап етіледі. Қолма-қол есеп айырысу әдісі кеңінен таралған. Ескі купюралар біртіндеп жаңа үлгідегі қорғанышы мықты ақшаға ауыстырылады. Сондықтан біздің банкноттар Еуропадағы төлем жасайтын сапалы әрі тиімді қаражат көзі болып қала береді.